Пайғамбарымыздан, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, жеткен әйгілі хадистердің бірінде: «Кімде-кім Рамазанды шынайы иманмен және сауабын үміт еткен күйде тұтқан болса, оның өткен күнәләрі кешіріледі» деген. Рамазан айында ауыз бекітіп, ораза тұтумен қатар ізгі амалдарды да көптеп істеген абзал. Себебі Рамазан құлшылық айы. Бұл айда атқарылатын әрбір құлшылықтың сауабы еселеніп беріледі. 30 күн оразада жасалатын құлшылық түрлері қандай? Бағдарламамыз осы жөнінде болмақ. Ақын ағамыз айтқан екен: «Мұсылман болсаң жидат қыл, иман руза намазға, ағайын болсаң тату бол, әуес болма аразға» деген екен. Яғни шынайы мұсылман дейді, жидат қыл дейді, талпын дейді, ізден дейді. Неге? Иман руза намазға, имандылыққа, оразаға, намазға. Ал ағайын болсаң тату бол, әуес болма аразға дейді. Егер ағайын болсаң тату бол дейді. Неге? Ауызбіршілікке, ынтымаққа, бір-біріңе араздаспаңдар дейді. Міне сол ақындарымыздың бәрі сөзі барып аят пен хадиске барып тіреледі. Сондықтан да ораза деген құлшылық бізге жат құлшылық емес екен. Бұл Алланың әмірі, пайғамбарымыздың сүннеті, біздің әдет ғұрпымыз, салт-дәстүрімізге сіңген, бойымызға дарыған бір құлшылық болып есептеледі екен. Түнгі намаздарды оқу. Түнгі құлшылықтарға мән беру хақ пайғамбарымыздың, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, және ол кісінің тәлімін алған сахабалардың сара жолы. Айша анамыз: «Түнгі намазды тастама, өйткені Алла елшісі, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, еш уақытта оны тастамаған. Ол кісі ауырып немесе шаршап тұрса, нәпіл намаздарды отырып оқитын» деп айтқаны белгілі. Рамазан айы өте қасиетті ай. Алла субханаһу ва тааля, жеткен де бар, жетпеген де бар. Мысалы, Рамазан айында қолдан келгенше көптеген құлшылықтар қылуымыз керек. Қолдан келгенше тахаджуд намаздарымызды ең азында осы Рамазан айында қаза қылмай өтеуіміз керек. Өте сауабы көп түнгі намаздардың. Екі рәкат болса да түнгі тахаджуд намазды өткізіп алмауымыз керек осы қасиетті Рамазан айында. Рамазан айы бұл тамақты ішіп, сәресін ішіп, ауызашарды ауызды ашып азанын кешке ұйықтау емес. Бұл Рамазан айында уақытты барынша мүмкіншілікті молынан пайдалану. Сәресіден бұрын, сәресіден кейін хадис оқу, діни кітаптар оқу, Құранға үңілу, уақыт бөлу — бұл Рамазан айын жақсылап өткізу деген сөз. Азанның кешке дейін телевизор, газет, журнал болмайтын бір нәрсемен айналысу — бұл Рамазанға, бұл қасірет болады, Рамазанға қиянат болып есептеледі. Сондықтан да барынша бұл айды, науқан айын жақсы пайдаланғанымыз өзімізге абзал болады. Омар бин Әл-Хаттаб, оған Алла разы болсын, түн ортасына дейін намаз оқитын. Сосын Құрандағы «Үй ішіңді намазға бұйыр, әрі өзің де оған сабырлы бол» деген аятты оқып, оларды құлшылыққа оятатын болған. Енді пайғамбарымыз салам тәхаджуд намазды көп оқыңдар. Себебі ол адамды мысалы тақуалыққа неғылады, итермелейді. Аллаһ субханаһу ва тааля Құранда айтады: «Инна акрамакум индаллахи атқакум». Енді түнде намазды нәпсіні тиіп, жиып, намаз оқысаң, иншалла Аллаға ең жақын адамдарының қатарына боласың. Қазақта жақсы сөз бар: «Қыс азығын жаз жина» дейді. Біз ақыреттің азығын осы дүниеде жинауымыз керек. Біз бұл дүниеде қапы қалып, бір бейғамдықпен, бір сондай бір ғапілетте жүрмеуіміз керек. Біз бұл қысқа ғана қамшының сабындай 5 күндік ғұмырымызда барынша мейлінше осындай бір үлкен-үлкен мүмкіншіліктерді пайдаланып, үлкен-үлкен сауаптар жинап қалуымыз керек. Себебі ақыретте оның бәрі алдымыздан шығады. Біз соған дайындалуымыз керек. Намаз, ораза, зекет, тағы да басқа қажылық — оның бәрі Аллаһ тағаланың парыздары. Оның бәрінде үлкен-үлкен сауаптар бар. Рамазан кезіндегі түнгі құлшылықтардың қатарына тарауих намазы жатады. Мүмкіндігінше тарауих намазын мешітке келіп, имаммен бірге толық оқыған абзал. Пайғамбарымыз, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, кімде-кім имам тарауих намазын бітіргенше бірге тұрып оқыса, түні бойы құлшылық етті деп жазылады деген. Әр күннің өзінің тарауих намазының өзіндік ерекшелігі бар, өзіндік бір сауабы бар тарауих намазының. Қолдан келгенше 20 рәкатты тамамдап, имаммен бірге түрді оқып, және тәсбих тартып, Құран оқып, бабаларымызға дұға бағыштап, елімізге, халқымызға, патшамызға дұға жасап, барлығын ат салысып кеткен жөн болады ағайын. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям түнде тұрып, тахаджуд намазына тұрған кезде, әсіресе осы Рамазан айында жанұясында әйелін, бала шағасын оятады екен. «Тұрыңдар, Аллаһ тағаланың жақсылығына, игілігіне қауышыңдар» дейді.
Яғни айтқанда бұл Рамазан айында түнде тұрып намаз оқу, тахаджуд намазын оқу, Аллаһтан ұлықтау, бұл бір үлкен игілік, үлкен нығмет. Анығында да бұл ендігі жылы ондай нығметке біз жете аламыз ба? Жеткеннің өзінде де қандай жағдаймен жете аламыз? Ораза ұстай алатындай жағдайда жете аламыз ба? Ораза ұстай алмайтындай жағдайда жете аламыз ба? Намаз оқығанның өзінде де түрегеп тұрып оқи аламыз ба? Әлде отырып оқитындай дәрежеде боламыз ба? Бұл бізге беймәлім нәрсе. Аллаға шүкір, бүгін мүмкіншілігіміз бар, бүгін жағдайымыз бар. Соны жақсылыққа, игілікке соны пайдаланып қалуымыз керек. Олар түндерін Раббыларына сәжде жасап және тік тұрып өткізетіндер. Қолымыздан келетін нәфіл намазды көбірек оқуымыз керек. Жалпы нәфіл намаздан аттар көп орындалатын ол да ғибадат, үлкен ғибадат құшлық болады. Сол нәрселерге де үлкен мән мағына беретін болсақ, үлкен жақсылық, үлкен сауап болады. Соның бірінде біреуіне ғана тоқталып кетейік. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам Абу Хурайраға айтады: «Я Абу Хурайра», дейді, «мен сенің табанымның тарсылын жәннатта естідім», дейді. Сонда сен қандай амал жасайсың, дейді. Абу Хурайра айтады: «Мен», дейді, «әрбір дәрет алған сайын 2 рахат нәфіл намазын оқимын», дейді. Сонда әрбір дәрет алған сайын 2 рахат намаз оқығанның сауабын Алла Тағала сондай бір ұлық, үлкен дәрежеге көрсетіп отыр. Пайғамбарымыздың өзіне Абу Хурайраның табанының тарсылын пайғамбарымыз естіртіп отыр. Яғни пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам бұл арқалы біздерге де осыдан үлгі алыңдар, осы сендерге бір үлкен насихат болсын деп біздерге айтылып отыр. Менің Құран оқып ибадатпенен өткізгеніміз жақсы. Негізінен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам түнмен намаз оқитын, сонда Айша анамыз: «Я Расулла, сен неге түнмен намаз оқисың?» десе, «Алла сені бүкіл Құранды кешкен жоқ па?» десе, соның шүкірлік қылатын адамдардан болмаймын ба деген екен. Сол сияқты қолдан келгенше түнімен ибадат қылуға не жетеді? Садақаны көбірек беру. Алла елшісі, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, жай күндердің өзінде адамдардың ең жомарты еді. Ал Рамазанда оның жомарттығы одан сайын арта түсетін. Садақаның абзалы Рамазандағы садақа делінген. Сондықтан бұл айда қолымыздың барынша ашық болғаны жөн. Арғанда да бұл дүниеде өмір сүрген кезде бір жақсылық, игілікке бір қолымыз жеткізіп жатқанда біз қандай шаттанып қуаламыз, қуанамыз. Мына қазақшада сүйінші деген нәрсе бар да. Сүйінші деген нәрсе бір жақсы қуаныш хабар жеткізген кезде қолындағы бар нәрсесін бере салады. Қымбат нәрсе демейді, арзан нәрсе демейді, яғни қолында бар нәрсесін бере салады. Сол секілді пайғамбарымыз да Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам бұл қасиетті Құран Кәрімнің, Алланың кәлемінің сөзіне нұрланғандығы, соған иланғандығы, соның қадір қасиетін бергенін білгендігі, оңғандығы сондай, бұл айда жомарттығы саумал желдей болғанда. Яғни айтқанда бұл айда қайырымдылықты көбірек жасауымыз керек. Рамазанда берілген садақаның жөні бөлек, оған берілетін сауап та мол. Алғашқы мұсылмандар дастархан жайып, ас беруді ерекше садақа түріне жатқызды. Олар аш адамды тойдыру мен ізгі бауырын қонақ етуге бірдей көңіл бөлетін. Біздердің істеп жатқан әрбір амалдарымыз Құдайды разы қылу болатын болса, бұл Рамазан айында біздерге берген Аллаһ Тағаланың сыйы екен. Өйткені мынау Аллаһ Тағала біздерге сыйды не үшін берді? Өйткені пендесінің, жаратқан пендесінің тозаққа нәпсі еркіне беріліп түсіп кетуін қаламағандықтан біздерге осы кешірім ретінде, осы жеңілдік ретінде Рамазанның айын біздерге ұсынып отыр. 12 ай біз бос жүрдік, іштік, жедік, күнә істедік, ойладық, ұстадық, бардық, естідік. Ал енді бір ай біз шыдауымыз керек. Бір ай шыдап, бір ай осы құлшылықты істеген болатын болсақ, бұл мың айдан артық деп атыр. Мың айдан артық болғаннан кейін өзіңіз ойлаңыз, бұл мысалы 90 жыл. Артық болатын болса 100 жыл деп айтуға да болады. Қайсы бір мұсылман қарны аш мұсылманды тамақтандырса, Алла оны жәннат жемістерімен тамақтандырады. Ал кімде-кім шөлдегенге сусын берсе, Алла оған рахиқ, махтум сусынын береді. Ол садақаға тек қана бір ақша, мүлік жатпайды. Садақаға біреуді жамандықтан тыю, жақсылыққа шақыру. Біреумен ассаламу алейкем деп амандасатын болсақ, ол садақаға жатады. Жолда жатқан бөгетті алып тастайтын болсақ, ол садақаға жатады. Яғни айтқанда, Алла ризалығы үшін істеген әрбір жақсы сауапты амалдарымыздың бәрі сауапқа жатады. Анығында да біздің бір үлкен істеген, аумақты істеген бір қайырымдылығымыз,
алмақсы ген бір сауаптамалымыз Алла Тағала қабыл ете ме? Не болмаса жаңа бір жолды өтіп баратып, жатқан таста алып тастағанымыз қабыл ете ме? Оны бір Алла Тағала ғана мәлім нәрсе де. Ораза ұстап отқан кісілер оразаға кірген кезде бүкіл жамандық қылықтарынан, іс-әрекеттерінен тыйылатын болса, шынайы сол оразаны Алланың талап еткендей өткізетін болса, әрине сауапқа кенеледі. Өсек айту, лас, боғауыз сөздері бұл қатаң түрде неде тыйым салынады. Ораза тұтқан кісіге ауызашар беру де Рамазан кезіндегі садақаның бір түріне жатады. Әрі бұл әрекет адамдар арасындағы бауырмалдық, сүйіспеншілік, жақсы көру сияқты көптеген жақсылықтардың арта түсуіне оң ықпалын тигізеді. Кімде-кім ораза ұстаған адам ауызашар беретін болса дейді. Ораза ұстаған адам қанша сауап алды, ауызашар беріп отқан адам сонша сауапқа, игілікке кенеледі деген екен. Сонда сахабалар сұрады: «Я Расулла, біздің бір адамды тойдырып, тамақтандыруға біздің күш қадіріміз жетпейді. Біз қандай сонда игілікке келдіреміз деген екен». Сонда Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: «Оған сүт бер, не болмаса құрма бер, сондай сауапқа елесін» дейді. Түнде тұрып Құран оқу. Алғашқы мұсылмандардың Рамазан айын Құранмен өткізгені жайында бізге көп деген деректер жеткен. Зухри есімді ғалым Рамазан кірсе, өзге ілімдерді доғарып, толығымен Құранды жүзінен оқуға кірісетін болған. Ал Суфиян ас-Саури болса, Рамазан айы келгенде нәпіл құлшылықтардың бәрін тоқтатып, барын тасымен Құран оқуға бет бұратын. Құранды оқыған болсақ, Құранды үйренген болсақ, үйреткен болсақ, естіген болатын болсақ, тыңдаған болатын болсақ, қияметте Алланың алдына Құран көркем түрде барып: «Я Роббана Карим, мына пендең пәленше ұлы, пәленше болмаса пәленше қыз, пәленше, мені оқу арқылы, мені тыңдау арқылы, мені үйрену арқылы, мені үйрету арқылы, мені оқып аудару арқылы саған құлшылық етіп еді. Бұл құлыңның құлшылығын қабыл қылшы» деп шапағат етеді екен. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хадисін айтады: «Иқрауль Құрана фа иннау яти яумал қиямати шафиан ли асхабихи». Құранды мәнерлеп, көркемдеп, әдемілеп оқыңыздар. Өйткені Құран оққандарға қиямет күні шапағатшы жәрдемші болады. Кімге? Оққанға. Кім уақытын бөлді? Кім көз майын тамызды? Жігерін, ынтасын жұмсады, Құраннан бір әріп үйренді, қиямет күні Алла Тағаланың алдында ол Құран шапағатшы болады екен. «Я Алла Тағала, бұл мені оқыды ғой, уақытын бөлді ғой, мен бұған шапағатшы болады екен». Рамазан айындағы сауапты амалдардың тағы бірі жаттаған сүрелерді түнгі намаздарға қосу. Бұл оңай шаруа емес. Жаңа сүрелерді нәпіл намаздарға қосу үшін оны әуелі күн ұзақ отырып қайталауымыз қажет болады. Әр жылғы Рамазанда Құран кәрімнің ішінен өзіңіз жаттап жүрген бірнеше сүрені көп қайталап, түнгі намаздарға қосып отырсаңыз, нұр үстіне нұр болады. Алла Тағаланың кітабын пайғамбар бізге тастап кетті. Не үшін тастап кетті? Іліп қойсын, жасырып қойсын, шкафқа салып сүреге басып шаң бассын деп тастаған жоқ. Үйренсін, дінін, Құранын, мағынасын оқысын, Алланың айтып отқан аятына қарасын деп бізді тастап кетті. Екінші дейді: «Уассуннату Расулуллах», пайғамбарымыздың сүннет деген сара жолын тастап кетті. Тұру, жату, ұйықтау, ғибадат қылу, құлшылық істеу, адамдармен қарым-қатынас жасау — бұл пайғамбарымыздың сүннет деген сара жолы. Осы екі нәрсені тастап кеткеннен, осы екі нәрсеге берік болатын болсақ, біз еш уақытта адаспайды екенбіз. Біз еш уақытта жамандыққа ұрынбайды екенбіз. Тек қана жақсылыққа, Алланың шарапанда келеді екенбіз. Сондықтан да Құранды осы айда үйреніп, оған уақыт бөліп, ынта жігеріміз бөліп, сәресі уақытында, тарауих уақытында оқып бір талпынатын болсақ, Алла Тағаланың берекеті кеңінен болады екен, және де біздің осы Рамазан айында уақытымызды босқа өткізбеген болады екенбіз. Өкінішке қарай Рамазанның құлшылық айы екенін біреу білсе, біреу мән бермей жатады. 12 айда бір келетін осынау сауапты науқанды уысымыздан жіберіп алу ақылды мұсылманға тән сипат емес. Күндізін оразамен, түндерін қосымша құлшылықтармен өткізсек, жаратушы Раббымыздың сауабын өзім беремін деген уәдесіне лайық боларымыз ақиқат. Алла Тағала бізге Рамазанның қабыл болуын нәсіп етсін.